Добрый вечер, уважаемые зрители. Сегодня отдел национального вещания представляет программу «Здравствуй, Наурыз-94». Наурыз – нежный праздник весны, начало Нового года по восточному календарю. В передаче принимает участие секретарь фонда имени Курмангазы Утемис Медьяев и молодой композитор из города Атырау Олег Атанасов. В его исполнении вы услышите песни казахских композиторов. Ведет передачу журналист Аманжол Ильясов. Ассаламағалейкум, қадірлі ағайын, сау саламатта боларсыздар. Сіздер қазақ тілінде берілетін жолдастық бағдарламасын қарап отырсыздар. Біз сіздермен ұлыстың ұлы күні 22 наурыз күні кездесіп отырмыз. Жаңа жылмен құттықтай отырып, сіздерге дендеріңізге саулық, өмірлеріңізге бақыт, жұмыстарыңызда табыс, дастархандарыңызға құт береке тілеуге рұқсат етіңдер, қадірлі ағай. Енді сіздерді Атырау қаласынан келген жас әнші Олег Атанасов туралы киносюжетті қарауға шақырамын. Орыс жігіті Олег Атанасовтың қазақ тілінде сөйлеп үйренем деп алдына мақсат қойғанына 3-4 жыл ғана болды. Аз ғана мерзімнің ішінде әжептәуір қазақ тілінде сөйлеумен қатар халық және қазіргі композиторлардың 40-тан астам өлеңдерін айтып жүр. Кейбір өлеңдерін домбырамен сүйемелдеп айтады. Қазақ өлеңдеріне деген сүйіспеншілігім сондай. Өлең айтқым келгенде әуелі ойыма қазақ композиторларының өлеңдері түседі, дейді Олег. Естайдың Қорланын айтқанда Қорланның бейнесі көз алдыма келеді. Қорландай жарқын жүзді, жібек мінезді қызды кездестіріп, тұрмыс құрған жігіттердің арманы жоқ, дейді Олег. Енді солардың қатарына орыс жігіті Олег Атанасов қосылып отыр. Қадамың құтты болсын, Олегжан. Енді Олег екеуміздің әңгімемізді назарларыңызға ұсынамыз. Олег, сен үйлендің бе? Жоқ, үйленген жоқпын. Кішкене қада тұрамын. Қыз таңдап жүрмін. Олег, мына өзің қайда оқып едің? Мен мектептен Атырау кейін Атыраудағы музыка училищесінде оқыдым. Қазір мен Жұлдыз жастар эстрадалық ансамблінің көркемдік басқарушысымын. Өзің мына концерттік программамен Атырау облысының қай аудандарында болдың? Концерт қазақ жігіттері өлең айтады. Халық әндерін, сосын қазіргі композиторлардың өлеңдері айтамын. Олег, сен мына қазақша қай жылдан бері сөйлеп үйреніп жүрсің? Ну, вообще мен қазақша сөйлеп қана қоймаймын, әнде саламын. Мен 91-ші жылдан бері қазақша сөйлеп айтып жүрмін. Иә, домбыра тарта аламын. Мен қазақша 43 өлең айтып жүрмін. Ол өте жақсы екен. Олег, мына жаңа айтып кеттің ғой, Астрахань облысына концерттік программамен келу ойларыңызда бар ма? Әрине, келіп концерт қоюға болады, бірақ транспорт керек. Облыста өткен жасты композиторлардың конкурсына қатынастың ғой, сонда 3-ші орын алдың ғой сен? Иә, мен 3-ші орын алдым. Сен өз өлеңіңді Тұманбай Молдағалиевтің Наурыз жыры деген өлеңіне жаздың да? Иә, дұрыс. А қандай қазіргі кезде композиторларды білесің, жақсы көресің? Марат Омаров, Марат Ильясов, Тұманбай, Нұрғиса Тілендиевтің өлең айтып жүрмін. Сен мына қазақтың жастарының тойларына қатынасатын боласың? Қалай? Тойларға қатынасасың ба? Тойда өлең айтасың ба? Иә. Мен 6 жылдан қазақша тойына 6 жылдан бері өнер көрсетіп келемін. Вот. И вообще қазақша өлеңдер өте жақсы, домбыра, сосын музыкалық әнші. Жақсы көресің. Жақсы көреді, иә. Мына Олег, Наурыз мерекесінің қарсаңында Астраханда тұратын 140 мың қазақ ағайындарына айтатын қандай тілек ниетің бар? Құрметті ағайындар, Наурыз мерекесі құтты болсын. Сіздерге зор денсаулық, бақыт, ұзақ өмір тілеймін. Үбірлі, шүбірлі балаларыңызға тілектеспін. Қазақ халқы мен орыс халқы дос болсын. Соған, мен соған тілекшімін. Олег айна, мына қазақша сөйлеп, біздің енді халқымыздың тілін үйреніп, домбыра тартып, әнін үйреніп жүр екенсің. Біз өте қуаныштымыз. Біздің салтымызды дамытуға күш салып жүргеніңе бек рахмет. Еңбегіңе табыс тілеймін, деніңе саулық тілеймін. Көп-көп рахмет бүгінгі хабарға қатынасқаның үшін. Көп-көп рахмет. Наурызың құтты болсын. Дегенде жаны келер, бағанды жан бермесе кәрі білер, жақсылық жүрегіне жел еселер, биікке жарықтақтар немес өнер. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын нарахалар. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын бар інілер. Биыл да былтырғыдай ақ көбейсін, елінде ертегінде жақ көбейсін. Қазақты бүкіл әлем танып жатса, қонған бір базымызға бақ егілсін. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын жан аналар. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын жеңешелер. Көргенде қуанысын тазы өне, құлаққа естілгенде жазы өне. Жыл сайын тойланатын мәнге бақы, Наурызың құтты болсын қазақ елі. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын нарағалар. Ахау, ахау, Наурызың құтты болсын бар інілер. Өнерпазға еркем ай, өлең түгіл сөз тиын, келер жазға еркем ай. Тіршіліктің барында ойна да күл еркем ай, кім бар кім жоқ ендіге, келер жазға еркем ай. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, еркелеген еркемді еркелетсем екен ай. Айналайын қарағым, қал жақсыға еркем ай, сала берме көзінде әр жақсыға еркем ай. Сала берсін көзінде әр жақсыға еркем ай, бәрі жақсы көрінер алғашқыда еркем ай. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, еркелеген еркемді еркелетсем екен ай. Біздің ауыл жайықтың бойында отыр еркем ай, өзен көрген баяғы жерінде отыр еркем ай. Расы менің сертінде берсен маған еркем ай, сағат сайын көзіме көрінді отыр еркем ай. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, еркелеген еркемді еркелетсем екен ай. Еркем, еркем, еркем ай, еркелеген еркем ай, еркелеткен еркемді еркелетсем екен ай. Биткелем ай ендеше, Боз биткелем ай, Боз биткелем ай маңынан, Мал кетпеді ай қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Маусым мамыр ай ендеше, Маусым мамыр ай, Мал құдықтан ай су ішер. Абыр сабыр ай қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Жері жұмсақ ай шаруа, шөбі жұмсақ ай, Бахар малы ай шіркін ай, Жер жетпеді ай қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Қоғалай, қоңыр салқын ай малға жай. Бүгінгі хабарға көңіл қойып тыңдағандарыңызға сіздерге көп-көп ризамыз. Бүгінгі хабарға қатынасып отырған Олег деген ініме рахметімді айтайын. Олег, бүгінгі хабарға қатынасқаның үшін көп-көп рахмет. Еңбегіңізге табыс тілеймін. Олег, хабардың соңында бір өлең айтасың ғой? Иә. Айтасың ғой. Олег сіздерге қазір тағы да бір музыкалық сәлем жолдағысы келіп отыр. Сіздермен келесі кездескенше сау сәлематта болыңыздар. Наурыз құтты болсын, қадірлі ағайын. Құрметті ағайындар, зер салып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Туған жер өлең айтамын. Алыс кетсе мен сені аңсап жүрем, сағыныштан өзіңді әңсіп жүрем. Туған жер ауылымның төтені қымбат маған, қымбат маған белдері құм қақтаған туған жер. Туған жер өзен дегенде жүремін әркез елеңдей. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Көздей тартып жайнайды дала гүлден, қасбетінде қашанда анам жүрген туған жер. Бұл өнерге шіркін ай не жетер, құшағында әкеммен анам жүрген туған жер. Туған жер өзен дегенде жүремін әркез елеңдей. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Сенсіз ән күй жанға саз береді ме? Жарар ма кем сәл ғана керегіне туған жер. Сенсіз көрген жарығым су қараңғым, сенсіз көрген қызықтың керегіне туған жер. Туған жер өзен дегенде жүремін әркез елеңдей. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Бір сезім билеп аладай, жүрегім дүрсіл қағадай. Бір сезім билеп аладай.